Сәлем, достар! Бүгін біз мерекелік дастарханның көркін ашатын ролдар әзірлейміз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Баялдыны осылай ұзын шақта алып кесеміз. Жұмыртқаларымызды шанышқымен араластырып аламыз. Сосын баялдыны ең бірінші ұнға аунатамыз, сосын оны жұмыртқаға саламыз, сосын нанның ұнтағына жақсылап аунатып аламыз. Барлық баялдыларды осылай істеп шығу қажет. Енді ысып тұрған майға баялдыларды екі жанынан қуырып аламыз. Болгар бұрышын және қызанақты ұзын шақта ұғып тұраймыз. Сарымсақты майда күштен өткіземіз. Сарымсаққа майонез қосып шамалы тұздаймыз. Енді ролдарымызды ораймыз. Ең бірінші баялдың үстіне салат жапырағын қойып, оның үстіне болгар бұрышын, помидорды қойып, және әзірленген майонезімізді жағып, рол ораймыз. Ролдарымыз дайын болды. Енді қиярдан рол жасаймыз. Бұл ролы да өте әдемі және өте дәмді болып шығады. Майда күштен өткізілген ірімшікке көкжелкенді өте майда етіп турап қосамыз. Сосын сарымсақ қосылған майонезді қосып, жақсылап араластырып шығамыз. Сонда біздің салмамыз дайын болады.
қиярымызды осылай жұқалап кесіп аламыз. Салмамызды осылай салып, рол ораймыз. Енді ролымызды әсемдейміз, оған черри қызанағын шпажкаға отырғызып кигіземіз. Мінекі, достар, біз өте әдемі және өте дәмді ролы әзірледік. Бұл ролылар мерекелік дастарханның көркін ашып тұрады. Жасап көріңіздер, ролылар өте дәмді. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Эрика. Күндеріңіз сәтті өтсін.